так мы түсірді ма? Мұнан біз Қарабұлақ елді мекенінде жүрміз. Көк және қызыл маяк жанбаған. Көк және қызыл маяк жанбаған. Полициялар тоқтатты. Түсер ме? Көк және қызыл маяк жанбаған. Салам алейкум. Ас болсын. Қалайсыздар, амансыздар ма? Аты жөніңізді білсек. Жаттап жүріп, құда болам сізбен. Сізді ма? Соттасаңыз болады мені. Мына үстінде қызыл көк және маяғын жағыңыздар. Парсыз келе жатырған көлік құралын тоқтатты. Тоқтату себептер 2-1-2 пунктіне сәйкес па, сәйкес емес па, білмейміз. Бүгін... Нешесі бүгін? Қаңтардың нешесі бүгін? Қаңтардың нешесі наустап тұр? Бүгін 18-ді ғой. Ассаламу алейкум, инспектор. Есімім Асхат болады. Учаскелік полиция ма? Да, учаскелік полиция. Дұрыс, дұрыс. Сіз өтініш есім кім болды сіздің? Асхат. Асхат, сәл. Жөт, дұрыс. Егер, қызмет, я, қызметтік куәлігіңіз. Қызметтік куәлігіңіз көрсетіңіз. Сіз маған указывать етпей қойыңызшы, инспектор. Біздің жұмысқа кедергі жасаңыз. Инспектор, қызметтік куәлігіңіз көрсетіңіз. Мен сізге айтамын, Қазақстан Республикасының азаматтық кодекс бойынша 145-ші бап бар. 145-ші бапта көрсетілген. Ол азаматтарға. Қандай да бір, тыңдаңыз. Азаматтыққа бізге де қатысты, барлық адамға қатысты. Жалпы маған ғана қатысты емес. Сізге де маған да қатысты. Сіз қызметте. Қандай да бір. Мен қызметтемін. Көтер тағыңыз. Мен сізге. Мен сізге. Масканы көтер тағыңыз. Бағыңыз, көтер тағы қараңыз. Арақашықты қараңыз. Арақашықты. Арақашықты қараңыз. Мен қатырушы. Инспектор, қызметтік куәлігіңіз көрсетіңізші. Көрсетпейсіз бе? Мына жерде тұрыңызшы. Көрсетпейсіз бе? Әкеңіз берді ме? Мен сізге нешін көрсетемін? Әкеңіз берді ме? Мен сізге нешін көрсетемін? 19-5 тармағына тайып сәйкес көрсетіңіз. Жоқ, жоқ, қараңыз. Онда мына жерде. Ішкі істер министрінің заңы бойынша 19-ші бөлімде. Барлардың бәрін жағып тұр. Сыбайластық бола ма, болмай ма? Толық түсіруге құқым бар. Біздің жұмысқа кедергі анда бар, 5-6 метрден бар. Инспектор, қазір мен өз-өздігімнен шығарып отырсыз. Артырыңызшы. Өз-өзіңізден шықпаңыз сіз. Әлеуметтік арақашықтықты сақтаңыз. Сіз неадекватнысыз ба не? Әлеуметтік арақашықты сақтасаңызшы. Қарайтам, сіз арақашықты сақтап тұрыңыз. Сені келсең енді? Сіз бізге келсеңіз, біз сізден қашуға. Жоқ, қай жақтан оқып тұрсың? Нені? Жаңағында? Қай жақтан? 6 метр тұру керек, не тұру керек? Сен өздігіңнен шығарып отырсың ба? Кедергі деген қолыңызды ұстап итерген. Азамат кодекс бойынша мен сізге тағы айтам. Қандай да бір адамның немесе бейнесі суреттенген бейнені YouTube-тан көресіз. Иә, YouTube-та, или болмаса WhatsApp мессенджерінде тарайтын болса, мен сіздің үстіңізден арыз аламын. Бәрінде қатып жатыр, иә, Қарабұлақ елді мекенінде қатады екен. Фар жақпағанға 2-ші бөлім 3-ші тармағы бойынша ескерту ала аласыздар, ештеңе қылмайды, кете бересіздер. Әшін ескерту жазып бересіздер, иә? Дұрыс, дұрыс, өте дұрыс. Бірақ сіздің қызметтік куәлігіңіз көрсетсем бола ма, инспектор? Мен кетем. Мен кетем. Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігінің заңы бойынша 19-ші бөлім 5-ші тармағы бойынша қызметтік куәлігіңіз көрсетсеңіз, қатты кетіп отыр ол да. Жоқ, заңды айтып отыр маған. Мен сотқа тартсаңыз болады. Сотқа бармаңыз, бар, пожалуйста. Инспектор, қызметтік куәлігіңіз көрсетесіз ба? Біздің іс-әрекетіміз. Мына инспекторлар қызметтік куәлігін көрсетпейді. Әкесі беріп қойғандай қызметтік куәліктерін. Қызметтік куәліктерін көрсетуден бас тартып жатыр. Қазақстан Республикасының азаматы ретінде Ішкі істер министрлігінің шығарылған заңына 19-ші бөлім 5-ші тармағына талаптарына сәйкес қызметтік куәліктерін сұрасам, көрсетуден бас тартты. Бұл енді облысқа жатады, Қарабұлақ елді мекен. Облысқа жатады ғой, Түркістан облысы ғой, Шерал? Түркістан облысына жатады. Міндетті түрде Ішкі істер министрлігінің сайтына арыз шағым жазалады. Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігінің заңын талаптарын орындамайсыз ба? Қазақстан Республикасының Ішкі істер министрлігінің заңын талаптарын орындамайсыз ба? Қандай заң? 19-ші бөлім. Ішкі істер министрлігінің заңы деп отырмын ғой сізге. Қандай заң бұл? Қараңыз, сізге бір қандай да бір азамат келіп, қызметтік куәлігіңізді талап етсе, көрсетуге міндеттісіз 19-ші бөлім 5-ші тармағына сәйкес. Жоқ, жоқ, тоқтатқанды емес. Инспектор, инспектор. Покашка, бізде қазіргі таңда әкімшілік хаттама түзілуде. Әкімшілік хаттама түзілуде. Екі адам толтырып отыр ма? Әкімшілік хаттама түзіліп болмайынша, сіз менің жұмысыма кедергі жасай алмайсыз. Жоқ, сіз отырсыз ғой машинеде. Мен сізге тағы айтамын. Қолың сілтеме маған.
жүзекке звондап жатырмыз. Бұлар кәдімгі тәртіп жоқ екен мына жерде. Ана жерде бәлкім сыбайластық жемқорлық болып жатыр ма деп түсіріп келсем, олар енді заңды түсіндіреміз деп. Заңды білмейтіндер анық сияқты. Себебі анау не деген заттары қосылып тұр мына баланды. Мына 102 алмайды, как всегда. Шымкент, Түркістан облысы. Министрлігінің бірыңғай телефонына хабарластыңыз. Ютубқа салынады әрине. Мыналар факс қосып қойды ғой, әбеттің уақытында. Әбеттің отыр ғой деймін Астанада. Так, бізге онда 115-ке звондаймыз. Генеральный прокуратураға түсіп, осы жерден дежурный прокурорға сразу үстінен арыз жазып кетейік. Министрлерде алмай жатыр, 102-де алмай жатыр. Прокурордың сенің телефонына звондар. Бүгін дүйсенбі ғой енді, ешкім бос болмайды. Қарабұлақ елді мекенінің полицейлері екен бұлар. Мықты екен. Біреуі капитан, біреуі старший лейтенант. Аға лейтенант. Қызмет куәліктерін көрсетуден бас тартып жатыр. Бәлкім қорқып тұрған шығар, действительно заңды білмейтін шығар. Ол қандай заң дейді ғой. Ішкі істер министрлігінің заңы десем, ол қандай заң деп жатыр ғой. Осылай музыкатында отырамыз. 102-ге звондасақ та, 14-ке звондасақ та, 115-ке звондасақ та музыка тыңдаймыз. Мен видеокамерамды ұмытып кетіп мен әттен. Көрсетпейсіндер ма қызметтік көлік? Инспектор, көрсетпейсіз ба қызметтік куәлігіңізді? Мынаны былай тағып тағуға болмайды ғой, былай. Қалай тағу? Үстіңізден асып тағуға болмайды ғой. Стандарт бойынша. Жоқ, жүріңіз, жүрмеңіз, жалпы тағып қойып. Жоқ, қызметтік куәлігіңізді көрсетіңізші, инспектор. Кедергі жасадыңыз. Менің ба? Сүре берсін, машинаны да түсіріңіз, бәрін түсіріңіз. Түсіріңіз. Қараңыз, біз аттарыңызды білейікші, инспектор, кіммен сөйлесіп тұрсыз? Не үшін бізге кедергі жасап? Инспектор! Мен сізді тоқтаттым ба? Ішкі істер министрлігінің заңы бойынша 19-5 тармағының талаптарын орындаңызшы, өтініш, Аллах разылық үшін.
Орнаңыз. Қызметтік куәлігіңізді көрсетіңіз. Мен не көрдім? Мен жұмысым істедім, қызметім істедім. Мен мүмкін сізден мен жәрдем сұрайын деп тұрған шығармын. Жәрдеміңізді сұраңызшы. Бізге сіз жәрдем сұрасаңыз, сіз бірінші келіп өзіңіз таныстырыңыз. Мен сізді танымаймын. Кімсіз сіз? Мен айттым ғой, Асхаттың дедім ғой. Сіздің қасыңызға да келдім. Асхат. Ассалому алейкум, инспектор. Есімім Асхат болады. Учаскелік полиция ма? Да, учаскелік полиция. Дұрыс. Сіз өтініш есіңіз кім болады? Асхат. Асхат аға, сәл. Сіз айттыңыз Асхат аға, ары тұрыңыз дедіңіз. Мен өзім жұмысымды істеп жатырмын. Сіз сонда алдап отырсыз ба? Тыңдаңыз, мен өзім жұмысымды істеп жатырмын. Менің заңсыз әрекетімді байқаған болсаңыз, алыста тұрыңыз да түсіріп тұра беріңіз. Ей, демесеңізші, Қазақстан халқына қалай сөйлейсіз? Ей деп. Қараңыз, инспектор, 19-5 тараған талаптарын орындаңызшы, өтініш. Қызметтік куәлік көрсетесіз бе, көрсетпейсіз бе? Сіз не үшін тоқтатып тұрсыз, бізді түсінбедім. Жоқ, мен сізді тоқтатып тұрған жоқпын. Мен инспектор, өтініш, Аллах үшін көрсетіңізші, қызметтік куәлігіңізді көрсетіңізші, болып кетем. Аллах үшін сіз бізді жұмысқа кедергісіз. Мен кедергі тұрған жоқпын, қызметтік куәлігіңізді сұрап отырмын. Аллах үшін. Кедергі деген сотта мен болдым, сотта болдым. Кедергі деген былай қолымнан ұстап қайтару. Сотта не үшін боласыз? Егер де сіз сол кедергі деп мен үстіне жазды да, сіз сияқты полицейлер. Мен сізге қараңыз, өзіңізге осындай приключение іздей беретін болсаңыз, сотқа бара бересіз. Нормальный адам, құқықты бұзбайтын адам сотқа бармайды. Түсінікті ма? Сіз құқықты бұзбай тұрсыз ба қазір? Құқықты бұзған жоқ. Машалла. Болды. Әкелерің берген шарт құжаттарды. Бұлар заң бұзбадық дейді. Қазір заңды түрде тағып жатыр. Біз ескерткеннен кейін заңды түрде тағып жатыр. Иә, міне жігіттер көрдіңіздер, Қарабұлақ елді мекенінде әбден басынған полицейлер өз құқықтарын білмейді, өз функциялық міндеттемелерін білмейді. Бұл екеуінің үстінен міндетті түрде арыз шағымданамын. Міндетті түрде. Қазір көрдіңіздер, видеоға қатысты 102-де көтермеді, 14-02-де көтермеді, және 115 телефон номері де көтермеді. Неше еді номері? 0145, е? 14-02-ге звонда? Бұндай полициялар 5-6 жыл, 7-8 жыл алдын жолыққан еді. Әлі бар екен қолымда. Немене адамдармен дұрыс сөйлесуді білмей ма, немесе заңын білмей ма, әлде өзінің министріне бағынуды білмей ма бұлар? Түсінбеймін бұлар қалай жүрген. Демек, бұл жерде 100% ақшамен кірген деген атақ алады бұлар болғанын. Потому что заңды біліп тұрған жоқ. Мен заңды талап етіп отырмын. Маған сөз бермейді ғой.